Қайырлы кеш, қыздар! Мына қазанды қараңыздар, 120 теңгемен ағарған қазан. Кім сенеді? Ешкім сенбейді, иә? Қараңыздар, қандай күшті. Мен білмеймін, ештеңке тазаламасам да, осы қазан тазалай береді екенмін. Әбден зерттеп зерттеп, зияны бар, зиян емесі бар, ағартатыны бар, ағартпайтыны бар, химиясы бар, химия емесі бар, бәрін қолданып көргенмін ғой. Аяғында осыған тоқтадым ғой. Короче, осылай жалтырайды ғой қазандарыңыз. Міне, қараңыздар, ескі қазан екен, көрініп тұр ғой. Мына қазан мамамен жас, сол 70-ке келді. Вот, жалтырап тұрады ғой, короче, светке де, бәріне. Қонақтарыңыз шок болады: немен ағарттың, немен ағарттың? Азелит мазелит керегі жоқ сіздерге, осылай аппақ қылып ағарта аласыздар. Подписка жасап қойыңыздар. Келесі видео салғанда міндетті түрде құпиясын айтатын боламын сіздерге. Вот өстіп жалтыраған қазанның құпиясын.